АҚШ-тың Шарлоттсвиль қаласында ереуілшілер мен полицейлер қақтығысы үш адамның өмірін қиды. Жергілікті биліктің конференция әскері генералы Роберт Лидің ескерткішін алып тастау туралы шешімі халықтың наразылығын тудырды. Бастапқыда бейбіт түрде басталған шеру соңы қақтығысқа ұласып кеткен. Қаза тапқандардың арасында екі тәртіп сақшысы бар. Олар құлап түскен тікұшақтың ішінде болған. Әуе апатының себебі әлі де анықталып жатыр. Тағы бір тұрғын ереуілшілерге қарсы бет алған көліктің астына түсіп, сол жерде жан тапсырды. Қасық жасаған адам қамауға алынып, Шарлоттсвиль шаһарында төтенше жағдай режимі орнатылды. Ал АҚШ президенті Дональд Трамп наразылық білдірушілерді сабыр сақтап, тәртіп бұзбауға шақырды.